Сәтбаев қаласының соты педофил деген күдікпен ұсталған азаматты қамауға алу туралы санкция шығарды. Бала ұрлау және зорлауға қатысты күдікті қылмыстық істер келгенге дейін 2 ай қамауда болады. Сәтбаев қалалық соты 26 шілдеде 2 ай мерзімге дейін қамауға алу туралы сот санкциясын шығарды деп хабарлады Қарағанды облыстық сотындағылар. Еске салайық, бұған дейін Қарағанды облысы Сәтбаев қаласында жанжал шыққан болатын. Тұрғындар баланы ұрлады деген күдіктенген адамды тергеусіз жазалауды талап еткен. Жоғалған қызды іздеу барысында ашуланған тұрғындар полиция ғимараты маңындағы көліктерді өртегені де хабарланған.